Ассалаумағалейкум. Бұл жерде бір контурдың мақсат бойынша жеріміз бұл жер. Кеген халық банк тарапынан үкіметтендірілген, яғни контур нөміріміз 9844 болып, жер майданы 7,2 гектар болып есептеледі. Бүгінгі күнде жерімізге жүйелі егіліп, небеттен қаралып жатыр. Осы 7 гектардың жаны 8 жасқа бөліп беріліп, әрбіріне 90 сотықтан тура келеді. Жер майданымыздың ұзындығы 650 метрдей, ені 120 метрдей болып есептеледі. Бүгінгі күнде осы жүйелерімізге уақытында төгілер беріліп, парвариш қылынып жатыр.